Кішкентай кезінде өмір сондай қызық, уайымсыз. Балалық шағымды есіме алсам, күндіз мектепке, кейін домбыра үйірмесіне баратынмын. Кешкісін отбасымызбен бірге жиналатынбыз. Әкем мен анам жұмыстан келеді, қарындасым балабақшадан келеді. Барлығымыз бірге ас ішіп, қарындасым екеуміз жарыса бүгін не істегенімізді айтып беретінбіз. Және әрдайым осылай болатындай көрінетін. Бірақ осыдан 10 жыл бұрын өмірім күрт өзгерді. Әкем аяқ астынан қайтыс болды. Отбасымыздың бақытты күндері келмеске кетті. Мен не істерімді, қайда баратынымды білмедім. Адасып қалдым. Осылай жүріп 10 жасқа толдым. Сәлем, менің есімім Жандос Мирманов. Мен 22 жасар Анкара университетінің студентімін. Орталық Азия жас көшбасшылар академиясының түлегі. Және халық алғысы деп аталатын президент медалінің иегерімін. Жастарға бағдар, оқу, білім беретін 10-нан астам жобаларда жұмыс істедім. Солардың бірі Wolf for Edu, Volunteering for Education, қиындықтарға тап болған оқушыларға волонтерлік көмек беру жобасы. Мен Балқаш деген кішкентай қаладан облыс орталығы Қарағандыға 10 жасымда көшіп келдім. Және сол кезде ауыл мектебі мен қала мектебі арасындағы алшақтықтың қаншалықты үлкен екенін түсіндім. Өкінішке орай, бұл айырмашылық әлі де сақталып келеді. Өңірлердегі кей оқушылар мектеп материалдарын меңгеруде қиналса да қосымша сабақтарға бара алмайды. Ұлттық, халықаралық бағдарламалар туралы білмейді, оларға қатыспайды. Volunteering for Education жобасына мен осы мәселені шешуге өз үлесімді қосу үшін қатысқан едім. 22-23 оқу жылдарында біз келесідей нәтиже көрсеттік. Волонтерлеріміз 2950 сағат жұмыс жасап, оқушыларға көмек көрсетті. Экономикалық үлесіміз 9 миллион теңгеге дейін жетті. Біз Қазақстанның түкпір-түкпірінен 400 мектеп оқушысы, 100 ата-ана мен 100 ұстаз арасында ауқымды зерттеу жұмысын өткіздік. 191 волонтер 236 мектеп оқушысына көмек көрсетті. Сол оқушыларымыз бір жылдың ішінде өз өзгерістерін 95% жақсы және өте жақсы деп бағалады. Осылайша Қазақстанның ең үздік волонтерлері 236 мектеп оқушысына білім алуға көмектесті. Сапалы білім алудың маңыздылығын түсіндірді. Және әлемнің өз қаласы мен ауылы мен шектелмейтінін дәлелдеді. Ал бүгін мен сіздерге балалық шағымның ең бір қиын кезеңдерінде басқаларға көмектесу, маған қалай көмектескені жайлы айтып бергім келеді. Басында айтқандай, 13 жасымда әкем қайтыс болады. Және сол кезде Әділ деген досым мені өзімен бірге волонтерлердің жиналысына апарады. Ертіп апарады. Ол жерде өзім сияқты балалар болашақ іс-шаралары туралы бір талқылау жүргізген еді. Бұл маған өте қызық көрінеді, және сол кезде мен волонтерлердің қатарына кіруге қабылдаймын, шешім қабылдаймын. Күнде волонтерлердің жиналысына бара бастадым. Бір күні мен өзімді іс-шаралар әлемінде таптым. Ең алғашқы жобам әлі де есімде. Қарағанды қаласында орталық саябақта жастар фестін өткізген едік. Киіз үйлер тіктік, домбыра тарттық, жас ақындар арасында заманауи батыл өткіздік. Волонтер боп Қарағанды зейнеткерлерін мен соғыс ардагерлеріне де көмектесіп жүрдік. Қыста пешін жақтық, жазда үй тіршілігімен айналыстық. Уақыт өте келе, волонтерлік мен үшін бір терапияға айнала бастады. Өйткені мен өз проблемаларымды ұмытып, толығымен волонтерлік жұмысыма беріліп кеткен едім. Уақыт өтті, жаңа достар таптым, ортам өзгерді. Енді мен жобаларды басқара бастадым. 3 жылдың ішінде мен волонтерден кураторға, кейін супервайзерге, кейін бас волонтерге және түбінде жоба жетекшісі болып атанам. Осыдан кейін тек өз қаламен ғана шектелмей, барлық Қазақстан жастары үшін арналған бір жоба жасағым келеді. Алғашқы жобамның аты
күй тарихы. Жобаның мақсаты қазақтың белгілі күйлерінің шығу тарихын зерттеп, насихаттау. Ол үшін 40 волонтердің жұмысын үйлестірдім. Мақсатымызға жету үшін 10-нан астам зерттеу жұмысын жүргіздік, вебинар өткіздік. Ал күй тарихы деген подкастымыз әлі күнге дейін Apple рейтингінде жоғары орында жатыр. Неге қазақ күйлерінің шығу тарихын айта бастадым дейсіздер ғой? Мен өзім домбырашымын, музыкантпын, музыка мектебін бітірдім. Бір күні тойда отырған қонақтарға Құрманғазының «Қайран шешем» деген күйіне ет шығарды. Ішім күйді. Біз Құрманғазының «Қайран шешем» деген күйіне қалай ет шығара аламыз? Сол кезде Құрманғазының да күйін де қорлағандай сияқты көрінді маған. Сондықтан күйлердің тарихын тарату, насихаттау мен үшін маңызды іс болып көрінді. Және ол үшін мен ыңғайлы аудио формат, және сол кезде жаңашыл подкастинг форматын таңдаймын. Кейін көп жылдар бойы айналысқан құштарлығым пікірсайыс өнері еді. Аудандық турнирде аутсайдер болған мен 2 жылдың ішінде облыс чемпионы атанам. Кейін алған біліммен бөліскім келеді. Ол үшін келесідей идея туындайды. Өңірлердегі, ауылдардағы мектеп оқушыларына пікірсайыс өткізгім келеді. Тренинг өткізгім келеді. Дебат турнирлерін ұйымдастырғым келеді. Бұл идеям үшін Generation Unlimited деген халықаралық байқаудың финалисті атанамын. Бір топ досыммен 400-ден астам мектеп оқушысына пікірсайыс ойнау және сыни ойлауды үйретеміз. Сол оқушыларымыздың кейбірі өз мектептерінде пікірсайыс клубтарын ашты. Кейбірінің лидерлік қасиеттері ашыла бастады. Ал кейбіреулері болашақ мамандығын таңдады. Сол оқушыларымыздың өзгерістері арасында менің жүрегіме ең жақыны Әсемдікі. Әсем Қарағанды облысы Бұқар-Жырау ауданында тұратын біздің оқушымыз. Жобамызға 10-шы сыныптың басында қосылған еді. Сол кездегі Әсемнің мақсаты мектепті бітіріп, ауылында қалып шикі сүт сату еді. Бір жылдың ішінде Әсем білім алды, жобаға қатысты, жаңа достар, таныстар тапты. Әсемнің өзіне және қоғамға деген көзқарасы өзгерді. Енді Әсем кәсіби маман болуды таңдайды. Бүгін ол Қарағанды университетінің студенті атанды. Адам болған соң оның өмірінде қуанышты жағдайларда, қайғылы жағдайларда болады. Ешкімнің өмірі тек қайғыдан не қуаныштан тұрмайды. Қиын жағдайлар әркімнің басына келеді. Сол кезде жас балаға да, ересек адамға да көмектесетін істер болады. Ол волонтерлік, спорт, би, өнер болуы мүмкін. Бұлар адамның назарын басқа жаққа аударып, өмірлік күш береді. Мен сіздерге айтарым, сыныптан тыс шаралармен айналасыңыздар. Белсенді болыңыздар. Үйлеріңізде бір проблема болып жатса, депрессияға түсіп жатсаңыздар, сіздерді құтқаратын сондай қоғамдық жұмыс. Би, өнер, спорт, музыка болуы мүмкін. Өміріңіздің басты жобасы өздеріңіз екендеріңізді ұмытпаңыздар. Және оны басқару өз қолдарыңызда. Рахмет.